Әлем назары бес қосу бір саммитіне ауды. Өйткені дипломатиялық жиын биыл алғаш рет президенттер деңгейінде өтеді. Саммитте ірі держава, ақш пен Орталық Азия елдер арасындағы стратегиялық ынтымақтастық, саяси қарым-қатынастан нығайтудың маңызды тетіктері талқыланады. Мемлекет басшылары көп жақты келісімге қол қояды. Сонымен С5 қосу бір саммитінің Орталық Азия, оның ішінде Қазақстан үшін маңызы қандай, діттегені не, қандай нәтиже күтеміз? Тілшімізден білейік. С5+1 Орталық Азия елдер арасындағы ынтымақтастық пен нақты келісім орнайтын дипломатиялық платформа. Мұның аясында Америка Құрама Штаттары мемлекеттердің геосаяси, энергетикалық, көлік-логистикалық, сауда-экономикалық байланыстарын нығайтып, сын қатерлерге төтеп беруге мүдделі. Менің ойымша, ол көбінесе экономика жағынан сатыу жағынан енді тағда айтатын болсақ, инвестициялар осы біздің экономикаға Орта Азия мемлекеттеріне өйткені енді оны мойындау керек, білеміз, үлкен-үлкен ірі мемлекеттерінің ішінде Қытай, не Ресей, әрі не Европа мен Америка оның өздерінің құрушылығы бар, өйткені мына жақта бір жағынан көп ресурс бар, үлкен потенциал бар дамытуға. С5+1 2015 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Самарқанда өткен алғашқы жиында аймақтық экономика және сауда, қоршаған ортаны қорғау мен жаңғырмалы энергия көздері бойынша жұмыс тобы құрылды. Ал 2016 жылы жүздесу Америка Құрама Штаттарында жалғасып, Орталық Азия мемлекеттерімен қарым-қатынасты жақсартуға арналған көп жақты диалог алаңы С5+1 форматы құрылды. Тағы бір жылдан кейін форматқа қатысушылар Ауғанстандағы тұрақтылықты қолдау мен экономикалық қарым-қатынасты жақсартуға уағдаласты. 2018 жылы экономикалық ынтымақтастықты жандандыру мәселесі сөз болды. Ал 2020 жылы жүздесу Қазақстанда өтті. Тараптар Орталық Азиядағы интеграциялық байланысты жақсарту мен қауіп-қатердің алдын алу бойынша сөз байласты. Дәл сол жылы 2 ақпанда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елордада Помпеомен кездесті. Орталық Азия әлемнің маңызды бөлігі, ал Қазақстан Орталық Азиядағы ірі мемлекеттің бірі. Сондықтан ақш Қазақстан қарым-қатынасын нығайту экономикалық тұрғыдан басымдыққа ие. С5+1 еліміздің сыртқы саясатына тың серпін береді, сауда өсімі артады. Мы выстраиваем отношения с США. Бұл жолғы саммитте де ақш державасымен Орталық Азия елдерінің экономикалық байланысын нығайту мәселелері көтерілуі мүмкін. Өйткені энергетика, энергоресурс, мұнай мен көгілдір отын мәселесі қай кезде де өзекті. Сарапшылардың пайымынша, бұл жолғы саммитте Орталық Азияның энергетикалық ресурстары мен транзиттік әлеуетінің артуына мүмкіндік туады. Түптеп келгенде, С5+1 форматы аймақтың тұрақтылығы мен қауіпсіз дамуына қажет. Байланыс бекіп, қатынас нығайған сайын платформаның тиімділігі де арта түспек. Сол себепті саммиттің салмағы басым, маңызы зор. Асия Нұрлыбаева, Қанат Махамбетов, хабар 24.